Алматы іргесіндегі Қотырбұлақ өзенін қоқыс басып жатыр. Өзен арнасы тұрмыстық күл қоқысқа толып кеткен. Жыл сайын сәуір айында ғана жасалынатын сенбіліктердің нәтижесі шамалы. Сұрақсыз сол қоғамдық монша салған кәсіпкерлер лас суды өзенге ағызып отырған. Қотырбұлақ өзені тұзды бастау мен Бесағаш ауылдарының дәл ортасында ағып жатыр. Өзеннің қос жағалауындағы жағдай жабырқаулы, айнала күл қоқысқа толы. Ал суда тіпті ит мысықтың өлексесі де жатады. Өзеннің осы мүшкіл халіне қарап, табиғатқа ешкімнің жаны ашымай ма дерсің. Жергілікті тұрғындар әкімдік арнайы мәжбүрлеп сенбілікке шығармаса, өз беттерінше өзен суын қоқыстан тазалауға құлықсыз. Қос ауылдың ортасымен өтетін өзенде не жоқ? Ескі дөңгелек, кішін айнек, бөтелке құтылар мен малдың жүн терісі де жатыр. Бұны нағыз экологиялық апат деуге болады. Сонда өзеннің тазалығына кім жауапты? Әкімшілік деп ойлаймын, әкімшілік. Басқа кім тазалайды? Сенбіліктер шығарып тұрады, халық арасында тазалап тұрамыз өзіміз. Мына Қотырбұлақ деген шіркін бір берекелі не су арнасы еді ғой. Енді өзен деп айтуға толтыр келмейді, бірақ қазір арық сияқты болды енді. Мына тобықтан аспайды. Бесағаштағы санитарлық тазалау айлығы 2-7 бұрын басталған. Сол кезде өзен арнасынан 400 қап қоқыс шығарылыпты. Егер адамдардың мәдениеті жоғары болса, табиғат дәл осылай ластанбайды ғой дейді ауыл әкімі. Жол шыбайды, мусорларын тастайды, оның бәрі ағып бізге келеді. Бүгін таңда енді біз 3 километрден астам Алатауский трассадан бері қарай нені тазалап келдік, Қотырбұлақ өзенін, мына көпірге дейін жеттік. Енді алдымыздағы сенбілікте ары қарай қол алып жұмыс жасаймыз. Бесағашта аумағы ат шаптырым жерді алып жатқан демалыс кешені бар. Кешенде бірнеше монша орналасқан. Олар орталық кәріз жүйесіне қосылмаған. Иесі моншаның жуынды суы жиналатын құдық толып қалғандықтан лас суды өзенге ағызады. Сөйтіп санитарлық талапты бұзып қана қоймай, табиғатқа опасыздық жасайды. Оның бұл әрекеті әшкере болып, көршілер әкімдікке арызданады. Ауыл әкімі жағдайды санитарлық эпидемиологиялық қызмет пен облыстық экология департаментіне хабарлайды. Мы здесь люди новые. Біз бұл нысанды жақында ғана жалға алғандықтан осындай проблеманың бар екенін білген жоқпыз. Құбыр моншадан шығып жатыр деп ойламадық, бірақ тексерістен кейін ол бізге тиесілі болып шықты. Бұған дейін айына 2 рет 25 текше метр жуынды су сорып алатынбыз. Құбыр ауызын бекіттік. Осы оқиғаға қатысты Алматы облыстық экология департаменті кәсіпкерге айыппұл салды. Алайда кәсібін уақытша тоқтату жөнінде қатаң шара қолданылмай отыр. Жалпы Алматының жанындағы қай өзенді алсаңыз да санитарлық жағдайы бір-біріне ұқсас келеді. Тұрғындар қоқыс тастау әдетінен арылмайынша өзен су тазарып, қоршаған орта жақсармайтыны анық. Алмас Садуақасының Дәулет Жақсыбаев, Хабар 24, Алматы облысы.